Армыстар, құрметті көрермендер, эфирде шарайна жаңалықтары, студияда мен социал Вагүлназ. Қаламыздың Әлихан Бөкейхан университетінің қабырғасында оқу орнының құрылғанына 25 жыл толуына орай Әлихан оқулары 2023 алаш мұрасы, тағылым және сабақтастық халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциясы өтті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Ғылыми тәжірибелік конференцияның мақсаты көрнекті мемлекет әрі қоғам қайраткері алаш қозғалысының жетекшісі Әлихан Бөкейханның тарихи тұлғасы мен артында қалдырған мұрасының ұрпақтар сабақтастығындағы рөлін насихаттау, алаш қайраткерлерінің саяси, әлеуметтік және ғылыми мұраларын зерделеу болып табылады. Конференцияға Қазақстан, Түркия, Ресей, Қырғызстан елдерінің жетекші ғылымдары, Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрлігінің, Абай облысы әкімдігінің басшылары, қоғам қайраткерлері, білім алушылар, докторанттар мен магистранттар, білім беру және мәдениет салаларының мамандары қатысты. Әлихан университетінің ұйымдастыруымен үлкен ғылыми тәжірибелік конференция өтіп жатыр. Жалпы Әлихан оқулары деген ол төңірегінде жалпы біздің алаш тақырыбы, тәуелсіздік тақырыбы кеңінен сөз болатыны белгілі. Мен өз басым Семейдегі облыстық тарихи-өлкетану музейі конференцияға келіп отырмын. Семейімізде, Семей алаштың қаласы деп аталады. Сол алаш қаласында осы Әлихан атындағы университеттің пайда болуы, соның нәтижесінде Әлихан оқулары деген бұл дәстүрлі ғылыми тәжірибелік конференцияға айналатын сөзсіз. Біз Әлиханның тақырыбын көтеру арқылы еліміздің ертеңі, ұлттың бірлігі, жалпы тәуелсіздіктің басты құндылықтарын сөз етеміз. Бүгінгі конференцияда да сол елдігіміздің, болашағымыздың, жалпы тәуелсіздігіміздің негізгі аспектлары, басты құндылықтары сөз болатыны. Осы конференцияға республикамыздың түкпір-түкпірінен айтулы ғалымдар келіп отыр. Конференцияның өзі де пленарлық отырыс барысында Анкара қаласындағы Хажы Байрам университеті мен Әлихан Бөкейхан университеттері арасында ғылыми зерттеу және білім беру жұмыстарын жүзеге асырудағы өзара ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылды. Сонымен қатар жоғарғы оқу орнының алаштану ғылыми зерттеу орталығының редакциясымен жарық көрген Әлихан туралы естеліктер кітабы мен Әлихан Бөкейхан фото альбомының тұсаукесері өткізілді. Бүгін Әлихан Бөкейхан университетінде Семейде үлкен керемет маңызды шара болып жатыр. Осы шара бұл Әлихан оқулары деген дәстүрлі түрде жалғасып тұратын конференцияның біріншісі болып жатыр. Мен өзім Анкарадан, Түркиядан, Анкара Хажы Байрам Вели университеті профессорымын. Сол жақтан арнайы осы конференцияға қатысу үшін келіп отырмын. Бұл конференция несімен маңызды? Біз алаштануды қанша жылдан бері жалғастырып жатсақ та, әлі де анықталатын тұстары өте көп. Жалпы мен бұл конференцияда сөйлеген сөзім, батыста шетелдерде алаш қалай зерттеліп жатыр, сол туралы баяндама жасадым. Кезінде біз кеңес одағы кезінде алаш зиялылар туралы, олардың атын атауға, еңбектерін оқуға болмайтын кезде, тыйым салынған кезде шетелде алаш зерттеулер жалғасып жатқан. Мен осыған қатысты шетелдерде 29 жылы табылған, 29 жылы Мұса Ахмет Байтұрсынұлының еңбектері Германияда кітапханаға қалай алынған, сол жақтағы мағлұматтар 37 жылы шыққан, 1937 жылы ойлап көріңіздер, біздің алаш арыстарын атып жатқан кезде Германияда олар туралы зерттеулер жүріп жатқан. Сол зерттеулерде қалай шетелдерде оларды дәріптеп осындай дана екендерін сондай ұлықтап жатқан кезде қандай мақалалар жазылған, ғылыми мақалалар, солар туралы баяндама жасадым. Біздің осындай дарада дана тұлғаларымыз көп болған, алаштың осындай зиялылары көп болған. Бұл енді сол алғашқысы 29-37 жыл деп айтып кеткен алғашқы деректер менің әзірше тапқандарым арасында. Бірақ одан кейін де бұл жалғасып отырған, 40-шы жылдар шыққан, 50-ші жылдар шыққан, 60-шы жылдар шыққан, мысалы 64-ші жылы шыққан еңбекте біздің Әлихан Бөкейханның суретін, Міржақып Дулатұлының суретін жариялап, Ахмет Байдурсынұлының сөздерін, қанатты сөздерін кітабына эпиграф ретінде қолданған ғалымдар болған. Бұл одан кейін 70-80 жылдарда жалғасып отырған, тәуелсіздіктен кейін бұл шетелдегі алаш мұрасын зерттеу одан әрі жалғасып, тіпті одан әрі көптеген еңбектер қазір жарияланып жатыр. Іс-шара соңында университет кампусында конференция қонақтары мен қала тұрғындарына арнап Наурыз думан 2023 мерекелік іс-шарасы өткізілді. Америка Шоббаев атындағы филармония өнерпаздары мен университет студенттері ұйымдастырған мерекелік концерттік бағдарлама мен ұлттық ойындар жарысы да ұйымдастырылды. Жаслан Заманбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Пасха мерекесінде қасиетті от Семейге жеткізіледі. Өскемен және Семей амфилохияның архиепископының батасымен Воскресенский саборына келі жерден қасиетті от жеткізіледі. Сонымен қатар сол күні сағат 11:00-ден 14:00-ге дейін Воскресенский саборының аумағында Пасха күніне орай мерекелік шаралар өтетін болады. Сонымен қатар 15 сәуірде түнгі 11:00-де полуношница өтеді. Пасха жарлықау рәсімі 16 сәуірде сағат түнгі 00:00 яғни 12-де өтеді. жылы ел президенті Қазақстан халқының жолдауында 5 жыл ішінде орман қорына 2 миллиард елді мекендерде 15 миллион ағаш отырғызуды тапсырған болатын. Осы орайда ұлттық орман отырғызу күні аясында қаламыздың Семей орманы мемлекеттік қорыға қарағай отырғызу жұмыстарын жүргізуде. Толығырақ келесі бейнематериалда. Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерватында орман алқабында қарағайдың отырғызылатын материалы қазылып алынып, отырғызу жұмыстары басталып кетті. Аталмыш шараға қаламыздың жоғарғы оқу орындарының студенттері де қатысты. Өртенген аумақтарды қалпына келтіру орасан зор адам еңбегін қажет етеді. Өйткені көшеттерді өсіру, тұқым материалын алудан, орман питомнигінде көшет өсіруден басталады. Содан кейін ғана орман дақылдарын отырғызу тікелей жүзеге асырылады, дейді мекеменің қызметкерлері. Қарағайдың көшеттерін өсіріп шығу үшін 2 жыл уақыт кетеді, дейді орманшылар. Бүгін бүкіл қазақстандық орман отырғызу іс-шарасына өздеріңіз куәгер болыпсыздар. Міне, соған орай студенттерді шақыртып, Қызылқардан орманшылығында орман отырғызу жұмысын жүргізіп жатырмыз. Бізде қазір үлкен алқапта отырғызылып жатқан 2 жылдық қарағай өскіні сол бұл арнайы орман тұқым бағында Парадульха филиалында өсірілген, 2 жыл күтіп бапталып, бүгін үлкен алаңда отырғызылып жатыр. Яғни Қызылқардан орманшылығында 90 гектарға отырғызылып жатыр бүгін. Студенттер жылда келіп көмектеседі. Оларға жаңағы орман шаруашылығы мамандары көрсетеді, қалай отырғызу керек бәрі жұмыстарын көрсетіп, чтобы болашақта білетіндей жұмыстар қалай жүргізілетінін орманшылықтың. Қызылқардан орманшылығы негізі жалпы ауданы 19.000 гектар, соның 11.000 гектары ғана орманмен көмкерілген, яғни 97-ші жылы үлкен өрт болған кезде көп жерлер өртеніп кеткен. Сол өртенгеннен бері міне жылда орманды молықтыру жұмыстары жүргізіп жатыр. Жаңағы жылдан жылға салынатын аудан азайып келе жатыр. Былтырға мысалға келтірсек, көктемде 251 гектар салынған болатын. Биыл міне 50 гектар. Қаламызда 2003 жылы ауқымды орман өрті болған. Соның салдарынан 106 гектар қарағай орманы жойылған. Сол жылы Семей орманы мемлекеттік орман табиғи резерваты құрылды. Оның міндеттеріне орманды сақтау және қалпына келтіру кіреді. 2020 жылы ел президенті Қазақстан халқына жолдауында 5 жыл ішінде орман қорына 2 миллиард елді мекендерге 15 миллион ағаш отырғызуды тапсырған болатын. Осы жоспар аясында Семей орманы мемлекеттік орман резерваты 5 жыл ішінде 25 мың гектар аумаққа 119 400 000 ағаш отырғызуды жоспарлап отыр. Жасылан Заманбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Семейде жол жиектері мен қоршауларда актив жұмыстары жүргізілуде. Бүгін мердігер ұйымдар қыс маусымынан кейін кірленген аспалы көпірдің айналма жолын Селевин көшесі мен Абай көшесіндегі қоршауларды, бордюларды, өткел қабырғалардың актив жұмыстарын жүргізді. Жол белгілерін жуу мен активге 3 бригада жұмылдырылды. Бұл жұмыстар маусым айының ортасына дейін қаланың әртүрлі аудандарында жүргізілетін болады. Сонымен қатар осы аптада алаңдар, саябақтар, қоғамдық кеңістіктер қоқыстардан тазартылатын болады. Бұл жұмыстарға Семей қаласының әртүрлі аудандарында 80-нен астам жұмысшы мен 30 бірлік арнайы техника тартылды. Сонымен қатар 3 бригада жол белгілерін бағдаршамдар мен тіректерді жуумен айналысады. Естеріңізге сала кетейік, 1 сәуір мен 31 мамыр аралығында Семейде экологиялық 2 айлық жарияланды. Акция аясында аумақты санитарлық тазарту және де рұқсат етілмеген қоқыстарды жою бойынша коммуналдық қызметтердің жұмысы күшейтілді. Барлық мекемелердің, кәсіпорындардың және де қала тұрғындарының қатысуымен сенбіліктер өткізілетін болады. Бүгін Үржар ауданының әкімі Нұржан Тоқсиетіфтің жетекшілігімен көктемгі тазалық айлықтары аясында таза бейсенбі тазалық жұмыстарына ауданның барлық мемлекеттік мекемелері мен ұйымдарының ұжымдары шығып тазалық жұмыстарын жүргізуде. Егер де қандайда бір мәселе туындаған болса, телеарнамыздың 56-15-07 телефон нөміріне қоңырау шалсаңыздар болады. Осымен бүгінгі жаңалықтар легі тамам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.